Сәлем, достар! Бүгінгі видеода жаңадан бастаушыларға, яғни өзінің болашағы үшін, болашақта қаржылай еркін болу үшін инвестициялауды бастап үйренгісі келетін жандарға арналады. Сондықтан бұл видеоны соңына дейін қарап шығыңыз. Жалпы, инвестицияның мақсаты не? Егер де сіз қызығып жүрсеңіз, білуіңіз керек. Инвестицияның мақсаты – өзіңіз үшін, отбасыңыз бен ұрпақтарыңызды қаржылай еркіндікке шығару үшін. Ал егер де сіз жай ғана ақша жинап жүрген болсаңыз, онда қаржылай еркіндікке шығуыңыз қиын болады. Ал сол ақшаңызды инвестицияласаңыз, сіз 5 қадам алдыда жүресіз, яғни тезірек ақшаңызды көбейтуге мүмкіндігіңіз бар. Және де сіз әлемдік үлкен компаниялардың кішігірім иегерлері болып және де компаниялардың табысынан түскен үлесіңізді де алып отыруға мүмкіндігіңіз бар. Ол Tesla болсын, Netflix, Amazon, Apple, Facebook, Google, Coca-Cola болуы мүмкін. Яғни сіз осындай үлкен компаниялардың акционері бола аласыз. Әрине, бұл үшін сізге барлығын нөлден бастап толығымен меңгеріп, инвестициялауға қажет біліміңізді қалыптастыруыңыз қажет. Ол үшін мен сізге осындай керемет кітапша дайындап қойдым. Бұл кітапша – менің нөлден бастап инвестициялауды үйрететін курсымның инструкциялық көмекші құралы. Бұл жерде сіз қаржылық сауатыңызды ашып, инвестициялаудың жолдарын үйреніп, соның ішінде акция мен криптовалютаға, металлға, жылжымайтын мүлікке қалай инвестиция жасауға болатынын, қалай брокерлік счет ашуға болатынын, соның ішінде теңгемен және доллармен қалай счет ашуға болатынын, қалай ақша салуға, шығаруға, қалай акция сатып алып, сатуға болатындығын, қалай комиссиясыз брокерлік счетқа ақша салуға болатындығын, акция сатып аларда қалай анализ жасау керектігін, IPO-ға қалай қатысуға болатындығын және налог, комиссия туралы бүкіл ақпараттар мен білімдерді толығымен үйрене аласыз. Және қосымша табыс табуға болатын жолды үйренесіз. Бүкіл осы білімнің барлығын бір курстың ішінде үйреніп шыға аласыз. Бастысы, сізге шыдамдылық пен тұрақтылық керек. Курсқа қатысқан кісілер менің жеке, тек курсқа қатысқан кісілерге арналып ашылған жеке группама қосылады және онда әр инвестор өз білімімен бөліседі және күнделікті талқылар мен пайдалы ақпараттар ала аласыз. Және де сіз онда кез келген сұрағыңызды қойсаңыз болады. Ал енді өзіңіздің болашағыңыз өзіңіздің қолыңызда. Өзіңізге инвестицияны қазірден бастаңыз. Курсқа жазылу үшін төмендегі сілтемеге өтсеңіз болады.